Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Пришахтинскіде алапат өрттен ер адам қайтыс болды. Соңғы 2 жылда өңірімізде ауыл шаруашылық кооперативтерінің 73-і құрылғанымен, оның 15-і ғана өнімдерін саудалауда. Аппарат жиынында облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына көрсетілген меженің төмендігіне сын айтты. Қарағанды қазіргі заманғы көпсалалы колледж студенттері латын әліпбиіне көшуге байланысты өз ойларын ортаға салып қана қоймай, тренинг барысында жаңа әліпби бойынша жазып та үйренді. Пришахтинскте алапат өрттен ер адам қайтыс болды. Тілсіз жау қаламыздың аталмыш бөлігінің 23-ші шағын ауданындағы универсал дүкенінде орын алды. Өрт 8-ші қараша түнгі 3:31-де ауыздықталып, 4:15-де толық сөндірілді. Қызыл жалын 15 шаршы метр аумақты жарамсыз күйге келтірген. Тұрғын үйден жалпы саны 40 адам, оның ішінде 7 бала қауіпсіз жерге көшірілді. Өрт сөндіруге 27 адам мен 6 техника жұмылдырылды. Өрт орнында қаза болған ер адамның денесі табылды. Деректер анықталуда. Алдын ала болжам бойынша өрттің себебі электротехникалық, нақтылақ айтсақ, ол электр жүйесінің шамадан тыс жүктелуінен қысқа тұйықталу себебі қарастырылуда. Қарағанды облысында жыл басынан бері жеке тұрғын үйлер секторынан шыққан өрттен 22 адам қаза тапқан, оның ішінде 5 бала да бар. Бұл жайында төтенше жағдайлар департаментінде өткен брифингте өрт қауіпсіздігі саласындағы бақылау және профилактикалық қызмет басқармасының басшысы Бауыржан Бадылаев мәлімдеді. Қазіргі таңда жылыту маусымы басталған сәттен тұрғын үй секторларындағы өрт санының артуы және улы газдан улану кезіндегі адамдардың өлімі мен жарақаттануы басты мәселелердің бірі болып отыр. Төтеншіліктердің хабарлауынша ағымдағы жылы 1597 өрт оқиғасы тіркелген. Соның ішінде 1124 тұрғын үй секторында орын алған қызыл жалын. 2016 жылдың қыркүйегі мен 2017 жылдың сәуір айы аралығында жылыту маусымында 687 тұрғын үй секторы қызыл жалынға оранған. Тілсіз жаудың кесірінен 22 адам қаза болып, 25 адам жарақат алған. Алдымыздағы өткен жылыту маусымында 687 өрт болған. Қалада 572, қалған енді 115-і ауылдар жерлерде болған. Материалдық шығыны 41 миллион теңгеден асқан. Жыл сайын тілсіз жаудың алдын алу мақсатында төтеншіліктер ауқымды насихаттау жұмыстарын жүргізеді. Дегенмен профилактикалық шараларға қарамастан, жылыту маусымы басталғаннан бері тұрғын үй секторында 50 өрт оқиғасы орын алған. От жағатын құралдарды абайсыз қолдану, пештерді орналастыру кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзу, мұның барлығы қайғылы оқиғаға алып келеді. Тілсіз жаудың алдын алу мақсатында тұрғындар 2017-2018 жылдарға жылыту маусымы кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін ұстануы керек. Үйден шыққан кезде электрлік техникаларды тоқтан ағытқан жөн. Сондай-ақ жылыту қондырғыларына киім кептірмеу керек. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері халықты өрт қауіпсіздік ережелерін ұстануға шақырады. Сондай-ақ үйде автономды сигнал беруші электрхимиялық датчиктерді пайдалануға кеңес береді. Төтеншеліктердің айтуынша аталмыш құрылғыны қолдана отырып, улы газдан уланудан сақтануға болады. Айдана Неспай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал соңғы 2 жылда өңірімізде ауыл шаруашылық кооперативтерінің 73-і құрылғанымен, оның 15-і ғана өнімдерін саудалауда. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиында аймақ басшысы Ерлан Қошанов сала басшыларына көрсетілген меженің неге төмендігіне шүйлікті. Отырыс барысында мәлім болғандай, кооперативтердің құралы жабдықтары ескі және тиісті шараларда дұрыс ұйымдастырылмаған. Облыс әкімінің айтуынша сала басшылары мен қосшылары уралап жүріп, шаруа қожалықтарын бір жұмға біріктірді. Дегенмен жоспарды қатыратын басшылар атқарылған жұмыстардың нәтижесі анықталатын кезде төменгі деңгейді көрсетіп отыр. 2016 жылы 17, 2017 жылы 56 кооператив құрылған, алайда 5 ауданда 15 кооператив қана өнім өндіруде. Олардан 630 тоннадай сүт, 77 тонна ет сауда орындарына шығарылған.
примеру, Абайский район сегодня сдал 375 тонн молока, это почти... Мысалға, Абай ауданында 375 тонна сүт өндіріліп, жалпы көлемнің шамамен 50% құрайды. Бұқаржыра ауданында 4 кооператив, Қарқарал ауданында 4 кооператив, әрқайсы 100 тоннадан сүт өндірді. Қалған 55 тонна Нұр ауданына тиесілі. Жаңарқа ауданының ауыл шаруашылық кооперативтері 6 тонна ет сатқан. Қалған аудандарда өнім өндіру әлі басталмаған. Аймақ басшысының орынбасары Серік Шайдаровтың пікірінше, шаруа қожалықтарында қажетті техникалық құралдар жетіспейді. Жергілікті басшылар мен кооператив басшылары ұйымдастыру шараларын жүргізгенде кемшіліктерді ескермейді. Көбіне өнім өндіруде емес, мемлекеттік жеңілдіктерді пайдалануды көздейді. 73 кооперативтің жартысынан азы ғана ең қажетті жабдықтармен қамтамасыз етілген. Жаңарқа және Осакаров аудандарында бірде-бір кооперативте жабдық жоқ. Шет ауданы бұл салада мүлдем тиісті деңгейде жұмысты атқаруға құлықсыз болып отыр. Ерлан Қошам қарамағында қызметкерлерге аталған мәселелерді ерекше бақылау керектігін тапсырды. Вот индивидуально сержан бос, каждый вот южан, каждый кооператив пенчумстенде, ол әйтеуір сам үшін құрып қойған болмайды. Сала басшыларына облыс әкімі әрбір кооперативпен жеке дара жұмыс істеңіздер, олар бос тұрмаулары керек деп атап өтті. Аймақ басшысының орынбасары картоптың құны тұрақталды дегенмен статистика департаменті қазан айындағы есеп бойынша азық-түліктің бағасы өсе түскенін айтады. Оның ішінде жұмыртқа 27%, картоп 18%, қияр 17%, қызанақ 12%-дан асқан және ет, айран, сары майдың да құны көтеріліпті. Ал кейбір тауарлар арзандай түскен. Подешевели. Капуста белокочана на 8,5%. Орам жапырақтың бағасы 8,5, сәбіз 6,9, дәнді дақылдар 3,9, қант 2,5%-ға төмендеді. Бұл баға индекс бойынша 101,7%-ді құрады. Яғни азық түлік құны 20,7%-ға өткен айларға қарағанда жоғарылады. Атқарушы биліктің басты міндеті баған тұрақ деңгейде ұстап тұру. Бүгінде ауыл шаруашылық қоймасында 700 тонна картоп, 100 тонна көлемінде сәбіз бен пияз бар. Фермерлер жәрмеңкеде нарықтан 10% төмен бағамен азық-түлік сатуды көздеп отыр. Ал облыстық деңгейде күздің соңғы жәрмеңкесі қарашаның 11-інде алдағы сенбі күні өткізіледі. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақ тілінің латын әліпбиіне көшуін талқылау жиындары еліміздің барлық өңірлерінде жалғасуда. Бұған дейін жалпы реформаға қолдау көрсету ретінде өткізілсе, қазіргі таңда ғалымдар мен қоғам белсенділері латын әліпбиінің жаңа нұсқасын талқылап жатыр. Осындай басқосулардың бірі қазіргі заманға көп салалы колледжде өтті. Студенттер өз ойларын ортаға салып қана қоймай, тренинг барысында жаңа әліпби бойынша жазып та үйренді. Қарағандыдағы қазіргі заманғы көп салалы колледжінің студенттері қазақ тілінің латын әліпбиіне көшіруге өздерінің қолдауларын білдіріп қана қоймай, оны күнделікті өмірге енгізуге тырысатындарын жеткізді. Интерактивті тренинг дұрыс жазайық тақырыбында өтті. Оны Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы ұйымдастырып отыр. Аталмыш отырыс ойын түрінде болды, яғни топқа бөлінген студенттер қазақ тілінде жазылған мақал-мәтелдерді жаңа ұсынылған латын әріптермен жазып шығуы тиіс еді. Сондай-ақ латын қарпімен жазылған қазақша әндерді шырқады. Бүгінгі тренингте біз қазақ тілінен латын тіліне мақалдарды аударған өте күшті болды. Бұл бізге ықпалын тигізді. Біз латын әліппесін үйрене бастадық. Колледж студенттері қазақ тілінің латын жазуына көшуді қолдайды. Шараны ұйымдастырушы Алена Фрибустың айтуынша, мұндай тренингтер жастарға латын әліпбиіне оң көзқарас қалыптастырып, жаңа нұсқасын оңай қабылдап, әрі тез үйренуге ықпалын тигізеді дейді. Основная задача нашего тренинга это бүгінгі тренингте жастар арасында латын әліпбиіне дұрыс көзқарас қалыптастыру, психологиялық болсын, басқа кедергілерді жою тренингтің мақсаты болып табылады. Студенттер жаңа нұсқаны тез қабылдайды деген ойдамын. Бұл аса қиын да емес. Латын әліпбиі заман талабы деген елбасының сөзін басшылыққа ала отырып, әлем кеңістігіне еркін саяхаттай алатынымызға кәміл сенуіміз керек. Енді кезең-кезеңмен жүргізілетін болады. 2017 жылдың соңына дейін жаңа кестеде қазақ әліпбиінің бірыңғай стандартты нұсқасын қабылдау жоспарлануда. Келесі жылдан бастап жаңа әліпбиді оқыту мамандары мен орта мектептер үшін оқулықтарды дайындау жұмыстары жүзеге аспақ. Айжырқын Сейсен, Жасыл Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөндегі басқармасын ұйымдастырумен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қаздаусты Қазыбек би Келдібекұлының 350 жылдығына арналған «Даналар сөзі ақылдың көзі» атты республикалық шешендік өнер байқауын облыстық іріктеу кезеңі өтті. Байқауға 16 мен 35 жас аралығындағы барлығы 30-дан астам үміткер өз өнерлерін ортаға салды. Іріктеу кезеңінде шешендік қабілетімен дараланған 3 жүлдегер республикалық байқауға жолдама алды. Тағдыры тарихына симаған, даналығымен дала көңілі, сөзіммен, төзіммен сезімі, өр рухмен жан құпиясы сұлу, қабырғалық қалың ел қазақтың баласымын. Облыстық байқауға қатысушылар Қарағанды, Саран, Теміртау, Сәтпаев, Шахтинск қалаларынан және Ақтоғай, Нұра, Қарқаралы, Абай, Шет аудандарынан келді. Олардың қатарында оқушылар, студенттер, педагогтар мен мәдениет саласының қызметкерлері бар. Байқауға қатысуға ұсыныс білдірген 51 үміткердің 30-дан астамы ғана сайысқа түсті. Тіл өнерінің майталмандары үш кезең бойынша бақ сынасты. Бүгінгі шара мынау Қазек бабамыздың 350 жылдығына арналған мерейтойлар легіндегі шаралардың соңғысы деп айтуға болады. Республикалық деңгейде өткізілетін шара. Бұл шараға қатысамын деушілердің саны көп болғандықтан облыстық деңгейдің өзінде бізге 50-ден астам бізге өтініш түскен болатын. Сондықтан біз бұны екі кезеңге бөліп өткізуді қазылар алқасымен бірлесіп отырып солай шештік. Айолым Манатова егінді бұлақ ауылының тумасы, бала күннен шешендік өнерге жақын. Айолым қазіргі таңда Қарағанды мемлекеттік университетінің екінші курс студенті. Бұл сайысқа қатысуымның мақсаты жеңіске жету емес, үлкен тәжірибе жинау дейді үміткер. Айолым қазақтың шешендік өнерін дамытушылардың қатарында болуды армандайды. Бүгінгі сайыс өте жақсы дәрежеде өтті, және де бүгінгі жарысқа айтады ғой, шешендік өнердің балғаймақтары келіп отыр. Әрине, мықты адамдар бар, десек те үміттеміз, үмітсіз шайтан деп айтады. Сондықтан бірінші орын алмасақ та үшінші орынға да разы боламыз. Даналар сөзі ақылдың сөзі. Шешендік өнер байқауының облыстық іріктеу кезеңінің ерекшелігі үміткерлердің байырғы сөздерді орны мен түрленте пайдалана алуына, ойының жиілігіне және шешендік шеберлігіне баса назар аударылды. Сондай ақ қазылар алқасы мүшелері тіл өнері майталмандарының дауыс мәнері мен тіл тазалығына және сахнада өзін өзі ұстауына көңіл бөлді. Іріктеу кезеңінен сүрінбей өткен 3 жүлдегер достық үйінде өтетін республикалық байқауға жолдама алды. Айдана Неспай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы нөмірі 92-ші гимназияның оқушылары Астанада өткен күзгі әуен байқауының жеңімпаздары атанды. Халықаралық деңгейде өткен сайыс 3-ші мәрте ұйымдастырылды. Байқауға қатысушылар вокалдан және мәнерлеп оқудан өз бақтарын сынады. Жеңімпаздарды нөмірі 92-ші гимназияның ұстаздары, оқушылары және ата-аналары гүл шоқтарымен қарсы алды. Астана қаласында өткен байқауға номер 92-ші гимназияның атынан 9 оқушы қатысқан. Соның ішінде 2 бала вокалдан және 1 бала мәнерлеп оқудан гран-при жүлдесіне ие болса, ал қалған балалар 1-ші және 2-ші орындарды қанжығаларына байлаған. Сайысқа Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан сынды елдерден келген өнерлі оқушылар да қатысқан. Бұл халықаралық конкурсқа біздің гимназиямыздан дәстүрлі түрде деп айтсақ болады, жылда қатысып отырады. Бұған гимназиямыздың үйірме жетекшілері вокалдан, мәнерлеп оқудан балаларды дайындап, осы халықаралық деңгейде өткізген конкурстан бүгін міне қуанып жатырмыз, жүлделі орындар әкеп жатыр, гран-при, 1-ші орын, 2-ші орын алған балаларымыз бар. Сәнім Шәріпова номер 92-ші гимназияның 11-ші сынып оқушысы. Болашақта әнші болуды армандайтын бойжеткен Астана қаласында өткен күзгі әуен байқауының гран-при иегері. Сәнім вокалдан жетекшісі Бақшан Тығметовпен бірге тынбай еңбек еткеннің арқасында жүлделі орынды қанжығасына байлағанын айтты. Менің қарсыластарым негізі үлкен дайындықпен келген. Және де олар мен негізі ойлаған жоқпын гран-при аламын деп. Және де мен айтып болғаннан кейін жаңағы жюрилер қайтадан фонограмманы қосуын сұрады. Себебі басында түсінбей қалдым, бірақ олар фонограмма деп ойлап қалған болатын екен. Ал 4-ші сынып оқушысы Бекжан Мәжит болса, бойына өнер дарыған балалардың бірі. 4 жыл бұрын мектеп табалдырығын аттаған шәкірттің қоржыны жүлделі орындарға толған. 1-ші сыныпқа келгеннен бастап ел назарын өзіне аударған Бекжан әлі де биік жетістіктерге жетеріне сенімді. Бізде 6 бала болды. Мен бір баланы осы гран-при жүлдегер болады деп ойлап едім. Өйткені ол кәдімгідей актерлық шеберлікке беріліп, жылап. Бірақ мен өзім өз өнеріммен сол гран-при жүлдегері болып атандым.
номер 92 гимназияда балаларға арналған көркем мәнерлеп оқу және Рауан драма үйірмесі бар. Мұнда оқушылар кез келген уақытта келіп, тіл білімдерін жетілдіре алады. Үйірме жетекшісі Күліш Төлеуханованың айтуынша, мәнерлеп оқу сайыстарына балалар жиі қатысады. Олар қалалық, облыстық байқаулардың бірнеше мәрте жүлдегерлері атанған. Балаларымыз қазір өлең оқуға әбден түсіп алды. Өйткені поэзиядағы көркемдік, сұлулық, ізгілік бір күн барлық рухани құндылықтың барлығы бала бойына сіңсе, ол баланың жан дүниесінде қана әсемдікке құштар болады, сұлулыққа құштар болады, бір адамгершілік ізгілікке құштар болады міне. Номер 92 гимназияның оқушылары жыл сайын күзгі әуен халықаралық байқауына қатысады. Өнерлі шәкірттердің бұл соңғы сайысы емес. Ұстаздар мен оқушылар келесі жылға байқаудан да жеңіспен оралу үшін бар күш жігерлерін салатынын айтты. Айдана Неспе, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыға хоккей клубы жоғарғы хоккей лигасының көшбасшысы Санкт-Петербургтық СКА Нева командасын бөліктер сериясында ғана жеңді. Есеп 2-1. Спорт сарапшыларының алдын ала болжамдарына қарамастан жеңіске деген жігер танытқан жерлестеріміз аса маңызды 2 ұпайға қол жеткізді. Ойынның алғашқы кезеңін қарағандылықтар шабуылмен бастады. Сайыс қыза келе жерлестеріміз қарсыластардың қақпасына бірнеше рет қауіп төндіргенімен, питерліктер бірінші кезеңде шабуылдарды тойтарып отырды. Екінші кезеңде де алаң иелері қонақтарға қарсы шабуылын үдете түсті. Тіпті ұрымтал сәтте соғылған шайба қақпаның жақтауына тиіп қайтқан кезде болды. Сарыарқа ойыншылар қанша жанталасқанымен, екінші кезеңде де ешқандай өзгеріс бола қойған жоқ. Сайыстың үшінші кезеңде ойын барысы шамалы өзгергендей болды. Питерліктер қауіпті кезеңдер туғызғанымен, Сарыарқа клубының ойыншылары есе жібере қойған жоқ. Есеп ойынның 52-ші минутында ашылды. Қонақтар жерлестеріміздің қақпасына бір гол салды. Ал матчтың аяқталуына 23 секунд қана қалғанда қарағандылықтар есесін қайтарды. Шешуші сәтте Сарыарқа ойыншысы Дмитрий Орлов шайбаны қарсыластар қақпасына енгізіп үлгерді. Есеп 1-1. Овертаймда екі команда да қанша тырысқанымен, алаңда тек шапқылаумен болды. Екеуі де ешқандай нәтиже көрсете алмады. Кездесу тағдыры бұлиттер сериясында шешілді. Ойынның соңында қарағандылық Данил Ердаков ұрымтал тұсты шебер пайдаланып, есепті 2-1 жеткізді. Жеңіс Сарыарқа клубының еншісінде қалды. Өте қызықты матч болды. Біз күшті командамен ойнадық. Салыстырып қарасақ та, қарсыласымызды ең үздік команда деп айтуға болады. Алғашқы екі кезеңде біз тек қорғануда ғана мұршамыз келді. Басында да солай жоспарлағанбыз. Себебі мықты клуб ойыншыларының күшті шабуылдар жасайтынын жақсы білеміз. Сондықтан қорғанысқа баса назар аудардық. Ал үшінші кезеңде ойын тәсілін өзгерттік. Егер біз алдыңғы ойындармен салыстырсақ, бүгін бізге лидер команда келді. Біз қарсыластарымыздан бірде бір осал тұсын бос жіберген жоқпыз. Ойын барысында алғашқы екі кезеңде де жақсы ойнадық. Қарсыластарымызды шебер ойнағандықтан қауіпті кезеңдер болды. Дегенмен ойынның аяқталуына 20 секунд қалғанда бізге Құдайдың өзі көмектесті. Ақырында жеңіп 2 ұпай иелендік. СКА Невада мықты команда. Жігіттер бұл клубқа кіруге ұмтылады. Біз осы матчта жаман ойнаған жоқпыз. Біздің жігіттерді жеңісімен құттықтаймын. Қарағандылықтар келесі матчты да өз айдындарында өткізеді. Қарашаның 9-ында жерлестеріміз питерлік тағы бір ұжым Динамо клубымен кездеседі. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру, ертең, яғни 9-шы қараша күні Қарағанды су компаниясы су құбырларына жөндеу жұмыстарын жалғастырады. Осыған орай қаламыздың кей аудандарында ауыз су беру уақытша тоқтатылатындығын хабарлаймыз. Атап айтқанда 9-шы қараша күні ауыз су оңтүстік шығыс ауданының Гүлдер 1-2 аудандарымен Мұханов көшесінің 57-ші үйінен 59-шы үйлеріне дейін тоқтатылады. Қарағанды су компаниясы уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін тұрғындардан алдын ала кешірім сұрап, бір тәулікке жетерлік ауыз су қорын жинап алуға кеңес береді. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.